Облыста жыл басынан бері 288 тұрғынды кене шағып медициналық көмекке жүгінген. Оның ішінде 11 адамның Конго қырым геморрагиялық қызбасына шалдыққаны анықталды. Қазір науқастардың жағдайы жақсы, қажетті емдомын алды. Кенеден келетін кесел қауіпті. Конго қырым геморрагиялық қызбасына шалдыққан адамға дер кезінде көмек көрсетілмесе, арты өлімге әкеп соқтыруы мүмкін. Сондықтан сақтық шараларына баса мән беру керек, дейді мамандар. Ескертетін жай, денеге жабысқан кенені жалаң қолмен алуға болмайды. Арнайы қысқышпен немесе дәрігердің көмегіне жүгіну арқылы алу керек. Негізі Қызылорда облысы қауіпті кеселдің табиғи ошағында орналасқан. Әсіресе Қармақшы, Сырдария, Шиелі аудандары мен Қызылорда қаласы қолайсыз елді мекендер қатарында. Бұл аймақтарға залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Кене шағу фактілері едәуір төмендегенімен, 2-2 жармесе төмендегенімен, бізде ауру саны тоқтап жатқан жоқ. Өмір сүруіне өте қолайлы біздің облысымыз. Сондықтан жай барақат қарауға болмайды, қауіп бар. Кенеден қауіп өте жоғары. Тем более, биылғы жылы жаңа зақымдалған кенелердің көрсеткіші едәуір артып отыр өткен жылдармен салыстырғанда. Сол 288 кене шағу фактілерінің ішінде 11 жағдай бүгінгі күні. Бұл соңғы жылдары болмаған жағдай деп айтуға болады. Осы кезеңде ең жоғарғы көрсеткішті биылғы жылы беріп отырмыз.